Эй, бәріне сәлем, достар, сендермен бүгін мен Жанасыл. Бүгін бізде, достар, қызық видео болып тұр, яғни бүткіл аккаунтында пиццаларды жинап алып, бүгін скин алатын боламыз. Ал сендер видео бастамай тұрып каналға тіркеліп, лайк басуды ұмытпаңдар, ал біз бастайық. Ең бірінші аккаунтым бұл бізде Нұрша деген аккаунт, яғни нормальный аккаунттардың бірі ол. Менің пиццам бұл жерде өзі аз, сен нөл ақ пицца аз деп қоямын, вообще жоқ. Жинай акцияларды көріп алайық, сосын барып пиццаларды жинайтын боламыз. Ал бүгінгі видео қызық болайын деп тұр менің ойымша, себебі менде білесіңдер көп аккаунт бар екендерін. Бірінші күннен бастап бәрін алып тастау қажет бізге пиццалардың, бізге зато күшті болады. Хей. Максимум так бізде 54, 63, 1, 2, 3, тез-тез алып жіберейік. В общем, достар, бұл видеодан тез-тез алып қысқартып тастау үшін мен әдейі видео қысқартып тастадым. Видео ұзақ болып кетпесін деп. Міне 400 пиццаны аяқтан алдық. Ал енді керемет скиндерді бірге алайық, достар. Подарокке бізге джекпотқа 600 монета беріп жатыр. Скиндер особо нормально, негізі особо қатты не жоқ. Бәрі сверхредкий. Ал енді бізде жоқ скиндардың бірі бұл Нитан скині. Нитан скині бірге алып алайық. Сондықтан да тез-тездетіп көреміз бұны, бірақ келесі видеоларда істейтін шығармыз, себебі бізде видео ұзақ болып кетеді бұл. Просто скиндерді алып көреміз қандай скин екенін. Нита Нита қайда еді? Нита, Нита, Нита. Ой, мә, мен шатасып отырмын. Нита вообще редкий ме еді? Редкий ол, мә. Ары қарай басқа аккаунттарға кіріп көре берейік. Енді нормально сияқты бұл скин өзіме ұнап тұр. Және де бізде золотой скин алайын ба деп едім. Жарайды, ол келесі видеоға қалса, золотой, ой, серебряный скинге бізге пока что уақыт керек оған. Мен таңдаймын оны әлі. Басқа аккаунтқа бірге кеттік, достар. Менің ашып тұрған аккаунттарым көп. Бір екеуін ғана аштым. Өзімнің основной аккаунтым мен екінші аккаунтын ашып тастағанмын. Ол видеоларда бар, көргілерің келсе каналға тіркеліп көріп алыңдар. Бұл менің мен үшінші аккаунтым. Нубский десем болады. Бұл жерде де бізде кішігірім переход. Осыны, достар, міне біз алып алдық бүткіл пиццаларды. Енді мен бұл аккаунтта көп боец болғандықтан скиндер көп шығып тұрған жоқ, сондықтан да мен мипл деген боецті алуым керек. Мына акциялардан енді бізге тым керек жоқ сияқты, бірақ бұл аккаунтта да боецтер нормально. Миплды аламыз. Мипл өзінің основной аккаунтынан алып сендерге көрсеткен болатынмын. Ал енді басқа аккаунтқа көшейік, достар. Қызық болса әрине. Бұл бізде, шатаспасам, үшінші аккаунт. Осы аккаунттарды санағанда бұл бесінші аккаунтым ба, либо төртінші аккаунтым. Мына аккаунтта вообще еще сезонды ашпағанмын да ғой мен, ұят, позорно. Достар, айтпақшы, мен 1000 подписчикке аз қалды ютубта. Жетсек, мен сендерге өз аккаунттарымды ойнататын боламын. Зато маған қарайсыңдар аккаунтта. Если ойнағыларың келсе, тіркеліп қойыңдар каналға. Тез жеткізіп тастайық, 1000 подписчикке аз қалды. Ал кеттік, мына жақтан пиццаларды алып алайық. Редкий, сверхредкий, эпический, мифик. О, мифик, реально. Мә, достар. Бізде новый боец Менди. Керемет. Енді нормально, бастамасы жаман емес бұл аккаунттың. Менің ойымша қазір біз Еван скин алатын шығармыз. Бірге бастайық онда пиццаларды алудан, конечно. Мына скин өзіме ұнайды, негізі пенни, фигурка пенни. Бұны шатаспасам мен легендарный подароктан түсіріп алғам. Пиццаларды алып алайық, қазір қанша пицца шығатынын бірге көретін боламыз. Нөлден бастадым, шатаспасам, пиццаның саны 0. Өзі қазір примерно 226-дай шыққан мүмкін, 238 может быть. Білмеймін мен, достар, көрейік бірге. Енді күтіп отыру керек. Хотя бір аккаунтымнан полностью пицца алғанымды мен сіздерге салып көрсетіп қояйын. Так, 78 90 болады, иә, сосын. Так, так, 90 102. Есептеп отырайық, құртпай. 102, 114, сосын 226, ой, 126, 138. Тез баса берген артық сияқты что-то есептеп отқанға менде по идее уақыт тығыз, шатасып кетуім де мүмкін. Және бізде қаншаншы күнге келдік? Так, 14-ші күн. Бізде 14-ші күн ашылды. 15-ші күн мен 18-ге дейін ашып тастау керек. Сосын бізде 400 пицца қалды, оны ала саламыз. Ал достар, кеттік. Аз-ақ қалды, шыдаңдар. Міне соңғы пицца алынды бізде. Және де біз 400 пиццаны қазір алып аламыз. 222 пицца алыныпты достар бізде. Базар жоқ. 12 пиццаның 18. Менде жаңа пицца болып еді бастамасында. 400 пицца. 622 пицца ма? 622 пиццаға біз қазір Еваның скинін аламыз. Себебі бізге әдемі көрініп тұрған скиннің бірі ол. Уах, шіркін, не деген керемет. Лунный Новый Годтың скині екен бұл. Мен вообще оқымай, мән бермей ала береді екен бұған. Қарап қою керек. Қасына бізге өзінің халявасымен берді. Міне достар, бізде қазір осы видеода қанша скин алынды мен ұмытып қалдым. Ал енді достар, келесі аккаунт мынау. Бізде осы аккаунтта, яғни біз алып тастағанбыз пиццаларды. Және де біз соңғы үшінші скиннің бірі бұл вирусный нет 8 бит, иә. О, эпик бізде, және де базар жоқ достар. Бізде Динамакс асылады істеймін. Достар, мен 3 скинді жинап біттім. Осы сезонда 3 түрлі аккаунттан, тем более вирусный скиндердің бәрі бар достар. Егер де осы аккаунт керек болса, комментарияға керек деп жазып қойыңдар, және де каналға тіркеліп қойыңдар. Міне достар, бізде басты біздің миссиямыз, яғни орындалды деп есептеледі. Ал енді 3 скиннің бәрі болғаннан кейін мен енді 8 битті қазір көрейін. Бұны тестін жасамаймын, себебі видеоға ұзақ болып кетеді деп ойлаймын. Ал достар, енді осымен бүгінгі видеоны аяқтасақ болатын сияқты. Сендермен бүгін болған мен Жанасыл. Каналға тіркеліңдер және де лайк басыңдар. Келесі кездескенше қош сау болыңдар достар.